Баршаңызға сәлем. Бүгін дәл осындай өте дәмді тамаша болып шығатын лимонный пирог дайындаймыз. Ал жаңа шыққан видеоларды өткізіп алмау үшін подписаться батырмасын басып, қоңырашаны басып қойыңыздар. Қамырымызды жасаймыз. 500 грамм ұнымызды електен өткізіп, міндетті түрде елеп аламыз. Үстінен 200 грамм маргаринді үкіштен өткізіп аламыз. Әрбір үкіштен өткізген кезде осындай ұнға малып аламыз. Қолмен жақсылап осындай крошка жасаймыз. Дайын болған крошкамыздың үстіне бір шай қасық разрыхлитель, 200 грамм қант ұнтағы және жарты шай қасық куркума қосамыз. Куркуманы жай ғана әдемі түс беріп тұру үшін қосамын мен. Міндетті түрде қант ұнтағы қосыңыздар, құмшекер болмайды. Үстінен бір жұмыртқа және 5 ас қасық қаймақ қосып, жақсылап осыны алдымен лопаткамен араластырып, кейін қолмен араластырып, жұмсақ қамыр елейміз. Өте жұмсақ қамыр, кәдімгідей өте жұмсақ болып шығады. 5 минут шетке алып тындырып қоямыз. 5 минуттен кейін алып, столымыздың үстін ұрпақтап және қамырымызды алып, 2 бөлікке бөлеміз. Бір бөлік үлкендеу, бір бөлік кішілеу болады. Осында 2 зуала жасап алдық. Үлкен зуаламызды жая бастаймыз, кіші зуаламызды шетке алып тұрамыз. Үлкен зуаламыздың диаметрі шамамен 30-32 см болады. Осылай толығымен жайып алдым. Астына пергамент қағазын сразу осылай салып аламыз. Және үстіне мен осында үлкендеулеген қолдандым. Диаметрі 26 см. Үстіне қойып, жандарын кәдімгідей пышақпен кесіп шығамыз. Үстіне қойған затымызды алып тастаймыз және дәл видеодағыдай етіп түйеміз. Осылай әдемілеп қолымызбен жасап алып, мен үстінен осындай лимонный варенье қолдандым. Осы лимонный варенье мен осындай каналымда бар. Диана Ермекбаева деп каналды бассаңыздар, главная страница тұрады, содан кейін видеоға басып, астыңғы жағын айландырсаңыздар, лимонный варенье тұрады. Дәл осы рецептпен жасасаңыз, вареньеларыңыз өте керемет болады. Дәл осындай вареньемізді салып аламыз. Мен осындай жарты литрден шамалы аздау салдым. Дәмге қарай қосасыздар. Кіші зуаламызды жая бастаймыз. Жоғары жағына өздеріңіз қалауларыңызбен сәндесеңіздер болады. Мен осындай кескішпен кәдімгідей кесіп алдым, лента етіп. Ортасына қоятын лентамызды шамалы осындай енділеу етіп кесеміз. Жандарына қоятын лентаны жұқалау етіп кесіп аламыз. Осындай жандардың барлығын жасап алдық және осындай насаткамен пуншер деп аталады. Осындай жай ғана ромашка жасап шығамыз. Сіздер өз қалауларыңызбен, өздеріңіз фантазияларыңызға қарай жасайсыздар. Пирогымызды осылай әдемілеп сәндеп алған соң, үстіне бір жұмыртқаның сарысына 4-5 тамшы кәдімгі су қосып, араластырып үстіне әдемілеп жағып шығамыз.
Дайын болған пирогымызды 200 градуста 25 минут шамасында пісіріп алдым. Сіздер өздеріңіздің пештеріңізге қарайсыздар. Мінекей осындай өте әдемі, дәмі өте тамаша болып шығатын пирогымыз дайын. Қазір сіздерге кесіп көрсетемін. Пирогымыз осымен дайын. Қазір сіздерге кесіп көрсетемін. Аралары пирогым өте жұмсақ кесіліп жатыр. Кәдімгідей жылы кезінде немесе суыған кезінде шаймен дастарханға тартамыз. Видеом ұнаған болса лайк басып, арнамды қолдап кетіңіздер. Арнама тіркелмеген болсаңыздар подписаться батырмасын басып, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Сонда жаңа шыққан видеоларды өткізіп алмай көресіздер. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Сіздермен бірге болған Диана. Ас болсын, сау болыңыздар.